Ғарыш айлағынан жаңа зымыран тасығышы ұшырылғалы жатыр. Бүгін мәжіліс Қазақстан мен Ресей арасында Союз 2 аппаратын қолдану туралы заң жобасын мақұлдады. Бұл интернет жылдамдығын арттыруға қауқарлыма. Елде 1200 ауыл ғаламторға қосылмаған, тағы 510-ында байланыстың жылдамдығы төмен. Келеңсіздік ертелге шешілет деп жүргелде 10 жылдың жүзі болды. Енді әлемді кең жолақты интернетпен қамтитын OneWeb халықаралық жобасы іске асқалы жатыр. Бұл қазақ-орыс арасындағы келісімге негізделген Союз 2 зымыран тасығышын ұшыру арқылы мүмкін болады. Сөйтіп келер жылы интернет мәселесі түбегейлі шешіледі деп сендіріп отыр министр. Бірақ мәжіліс төрағасы күдігін жасырмады. Осы жұмыстарды бір нәтижеге алып барыңызшы. Жарай ма? Елдің халықтың ұяты емес пе? 5 рет уәде берген бұрынғы министрлерін, 5 рет жылжытты сол айтқан сроктары. Бүгін 2022 жыл дейсіз. Союз 2 зымыраны керосин оттегімен ұшады, жылына 1 рет дейін. Сынықтары Қостанай облысы Жангелді ауданының аумағына құлайды. Бұған 460 мың ақш доллары беріліп, аудан бюджетіне түседі. Ғарыш аппаратын ұшыру кезінде айналаның қауіпсіздігі пысықталған, киіктердің төлдеуі мен құстардың ұя салу мезгілінде зымыран көкке көтерілмейді. Рұқсат жоқ. Зымыранды әрбір ұшырған сайын жақын маңдағы елді мекендердің тіршілік ортасына гигиеналық баға беру жұмыстары жүргізіліп отырады. Қоршаған орта нысандарының сынамалары алынып, тұрғындардың денсаулық күйіне скрининг жүргізіледі. Бірақ апатты жағдай болса, шығынды өтеу қиынға соғып тұр. Өйткені мәселенің осы тұсы 1999 жылғы екі ел арасындағы келісімде үстіртін жазылған. Нақтылық жоқ. Российская сторона на себя берет такие гарантии. Я жеке келісім бар. Ресей тарапы шығынды өтеуге кепіл болады. Бірақ іс жүзінде олай емес. Қағаз бастылық. Мысалы 2018 жылғы апатқа байланысты шығын әлі өтелмеді. Бұл проблемаға үкімет деңгейінде қайта үңілетін болып келісілді. Ал 5 жылдан соң гептілмен шатын протон зымыранының қолданысы мүлдем тоқтайды.